Сәлеметсіз бе? Менің есімім Лера болады. Қыздар университетінің сіздердің университеттеріңізге келіп отырған жайымыз бар. Сәлеметсіз. Қазақ тілін ұлттық бренд негізінде оқыту бойынша біздің жобамызды сіздердің осы университеттеріңізден апробациядан өткізіп жатқан жайымыз бар енді. Сіздерге осы сіз алдымен өзіңіз таныстырып кетсеңіз, сосын мен сізге бір-екі сауал қойсам деп едім. Сәлеметсіздер. Аты жөнім Мағжан Сәуле Мағжанқызы. Мен осы сіздердің Қара Шаңырақ қазақ қыздар педагогикалық институтын бітірген. Сол университеттің түлегімін. Қазіргі университеттің институт кезінде бітіргенбіз. Осы Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университетінде көп жылдан бері жұмыс атқарамын. Филология ғылымдарының кандидатымын. Сұрағыңыз? Сауалым. Сізге брендинг және бренд деген ұғымдар таныс па? Бренд таныс, брендинг таныс емес. Бренд деген бұл сол ұлттың құндылығын танытатын, сол ұлтқа тән нәрсе ғой, бренд деген. Мысалы, қазақ халқының өзінің бренді болады, жапон халқын танытатын бренд болады. Солай түсінемін өзім. Ал брендинг дегенді, брендинг дедіңіз бе? Брендинг. Оны естімеп. Қандай ұлттық брендтерді білесіз? Қазақтың ба? Иә, қазақтың. Қазақ халқының ұлттық бренді қымыз. Әрине, ең бірінші қымыз, шұбат деп жатамыз. Бізде қымыран деп атайды оны. Ұлттық нақыштағы киім үлгілеріміз, домбыра, қолдан тоқылған киіз, текемет, кілем, қолдан тоқылған, қолдан басылған киізді айтуға болады бренд деп. Киіз үйіміз бар өзіміздің, қазақты танытатын. Домбыра, тағы құмай тазы біздің брендіміз есептелінеді. Көп қой енді. Бізде мына Қазақстанда бірақ ашық қалада мысалы бренд деп айтады, елге танымал, шетелге шығады, шетелге жаңағы өнім ретінде шығарып жатырмыз. Бірақ біз домбыраны шығарып жатқан жоқпыз, ұлттық құндылықтарымызды біз өзімізге керемет нәрсе болып көрінгенмен біз оны бренд ретінде шетелге шығарып жатқан жоқпыз да. Сонда көп адамдар айтады, сонда мана бүкіл нәрсе бренд бола ала ма дейді. Ұлттық құндылықтардың бәрі бренд бола ала ма дейді. Жоқ, барлығы болуы міндетті емес. Сіздіңше қайсылар бренд болуы мүмкін? Ұлттық құндылықтардан ба? Кілемді алуға болады. Өйткені оны тұтынады ғой. Халық бір затқа құмартады ғой негізі. Рахатты айтып жатыр, сол да зат қой, зат атау болғандықтан, бұйым болғандықтан сол затқа құмарту бар. Енді оның ішінде тұтынатын заттардан сол кілемді айтуға болады. Одан кейін қымыз бренд жасауға болады. Енді домбыраны әр ұлттық өзінің ұлттық аспабы бар ғой, қадірлейді. Сондықтан оны тұтына қояды деп ойламаймын менде. Енді сол қымыз, кілемді алуға болады. Киіз үйіміз бренд болуға болады. Сіздің ойыңызша тіл үйретуде қандай ұлттық брендтерді қолдануға болады? Трендтерді? Тіл үйретуде қандай ұлттық брендтерді қолдануға болады? Біз енді орыс топтарында жүреміз, осы қазақ тілін үйретеміз. Біз енді мемлекеттік стандартқа сәйкес сол жердегі тақырыптардан ауытқып қоя алмаймыз ғой. Бекітілген стандарты бар. Оқу бағдарламасы бар. Енді оның ішінде ұлттық бренд танытатын тақырыптар аз. Көңіліміз көншімейтін де тақырып бар, келіспейтін де тақырыптарымыз бар. Мысалы, қазақтың ұлттық танымын жеткізе алатындай тақырыптар аз ол жерде. Ал енді сол қазақ тілін меңгертудегі қандай брендтерді қолдануға болады деп жатсыз ба? Ол жерде біздің енді ұлттық мейрамдарымызды атауға болады, ұлттық ойындарымызды үйрету арқылы, соларды меңгерту арқылы қазақ тілін үйретуге болады. Қазақтың ою өрнектері арқылы, соларды таныту, таныстыру арқылы қазақ тілін меңгертуге болады, дәрісте қолдануға болады. Грамматиканы және лексиканы тиімді меңгерту үшін брендтердің қандай түрлерін материалдарға қосуға болады деп ойлайсыз? Лексиканы меңгертуде ма? Лексиканы меңгертуде, мүмкін грамматиканы меңгертуге қажет болатын шығар. Грамматиканы меңгертуге енді қосымшаға қатысты ол
нақты бір бренд пайдалана алмаймыз ғой, енді грамматикалық өзі белгілі заңдылықтар бар, ережелері бар, бекітіліп қойған. Енді лексикалық тақырыптарға көптеп енгізуге болады. Өйткені шетелден келгендер қазақ тілін үйрену үшін келеді ғой Қазақстанға. Соларды меңгертуде әрине бірінші кезекте лексикалық тақырып тұрады. Бізде сол сабағымызда лексикалық тақырыптарға басымдық береміз. Сол лексикалық тақырыптарды аша отырып, соның ішінде грамматикалық тапсырмаларды меңгертеміз. Енді қандай тақырыптар дейсіз бе нақты? Нақты қандай тақырыптар дейсіз бе? Жалпы енді күнделікті өмірдегі ұлттық брендтерді тілдік дағдыларды дамыту үшін пайдаланып көргенсіз бе өзіңіз? Күнделікті сабағыңызда? Біз жаңа айттым ғой, типтік бағдарламадан ауытқи алмаймыз деп. Белгілі бір пайызын өзгертуге рұқсат бар ғой, мысалы? Иә, енді бізге енді айтты биыл 50% өзгертуге рұқсат деген енді айтылып отыр. Енді келесі оқу жылына жоспарлап отырмыз. Ұлттық енді біздің тарихи орындарымыз бар, мысалы. Сол тарихи орындармен таныстыра отырып меңгертуге болады. Одан кейін әрине Абайдың шығармалары арқылы меңгертуге болады. Біз енді сол тақырыптарды қоссақ деп отырмыз, өзіміз жобалап. Ұлттық брендтерден енді қазақтың ұлттық киімін, ұлттық ою өрнектерін, ұлттық музыкалық аспаптарды айтуға болады, ұлттық тағамдар арқылы айтуға болады. Мінекей осы сол тақырыптарды қосуымызға болатын шығар. Енді тағы бір-екі сұрағым қалды. Бейне, жарнамалық ролик, музыкалық бейнебаяндар, бренд тұлғалар сынды материалдарды қолданып көргенсіз бе сабағыңызда? Иә, біз енді YouTube каналынан алып, сол ұлттық тақырыптан ауытқымаймыз дегенмен, бәрібір біз ұлттық құндылықтарымызды айтуымыз керек қой. Арасында YouTube каналынан біз пайдаланамыз. Енді жоғарыдағы сұрақта, жаңа айтып кеткен сұрақтарда көрсетілген материалдарды қолдану тәжірибеңіз болса, олардың тіл үйретуде қандай артықшылықтары бар деп ойлайсыз? Енді мен өткенде сіздердің осы YouTube каналындағы көп бейне сабақтарыңызды көрдік, тыңдадық. Студенттерге де тыңдаттым, осы орыс тобындағы. Барлығы ұғынықты, түсінікті болды, бірден жеңіл қабылдап жатты. Енді сондай дәрістерді жасауға болады екен деген идея шындығында бізге де келіп жатыр. Ол сол жерде қамтыған тақырыптарыңыздың барлығы ұлттық брендті жарнамалауға арналған тақырыптар екен. Жеңіл, ұғынықты тілде жасалған. Сондықтан сондай тапсырмаларды көбірек пайдалану керек шығар болашақта. Жалпы енді кез келген нәрседе бір керемет идеалды дейді ғой, идеалды нәрсе бола бермейді ғой. Осы нәрсенің ішінде де кемшілік болуы мүмкін ба? Тек ұлттық брендтер арқылы оқытуда кемшілік болуы мүмкін ба? Мүмкін, әрине, ол кемшіліксіз болмайды ғой. Қандай зияндары тиюі мүмкін, мысалы студентке? Студентке зиян тимейді, ешқандай зияны жоқ студенттерге. Онда қандай кемшілік болуы мүмкін деп ойлайсыз? Бір жақты болып кетуі мүмкін енді, бір сарынды тақырыптар. Бір сарынды болып кетеді, тек қана қазақ халқына ғана тән нәрсені. Бір сарынды болып кетеді, ол жағында қарастыру керек шығар. Бір сарынды жалықтырады ғой адамды. Тек қазақтың ұлттық тағамын, қазақтың ұлттық киімін, ою өрнегін, құрал сайманын бәрін енді 15 апта бойы меңгерте беру деген ол соншалықты енді қолдайтын нәрсе емес, бір сарынды болып кетеді деп ойлаймын мен өзім. Сол жағынан. Көп рахмет сауалыма жауап бергеніңізге. Сізге сәттілік тілеймін. Рахмет сізге.